сәлем бүгінгі видеода мен сіздерге азайтудың ерекше бір амалын үйретпекшімін яғни бұл азайтудың амалы жалп алғанда мектептерде көрсетілмейді ол мысалы ойша шығарған кезде өте ыңғайлы әдіс яғни бұл азайту бізде жанағы үлкен саннан жүздіктен не ондықтан бір санды сұрау арқылы орындалатын азайту емес яғни ойша орындалатын басқандай амал ең алдымен бұл азайтуды орындау үшін бірінші есепті көрсетейін біз жүздіктерден бастап азайтамыз яғни үш жүздіктен бір жүздікті аламыз бізде екі саны шығады енді яғни екі жүздік болады енді мына жерде шыққан 20 санынан 6 санын азайтатын боламыз яғни 20 жиырмадан алтын алсақ бізде 14, иә екіні бәрін сызамыз да оның орнына 14 деп жазамыз. Енді осы жерден, яғни бізде не қалды? 141 санынан осы жердегі 9-ды азайтамыз деген сөз. Яғни ен алдымен 140-тан 9-ды азайтып алсақ 131 және де 1-ді қоссақ ойдағы 132 саны шығады деген сөз. Енді келесі есепті дәл осындай әдіспен өзің шығарып көр ол үшін видеоны паузаға қой енді келесі есепті шығару үшін біз тағы да жүздіктерден бастаймыз яғни тоғыз жүздіктен екі жүздікті азайтатын боламыз Тоғы жүздіктен екі жүздікті алсақ бізде жеті шығады енді яғни жеті жүздік деген сөз осы жерден жетпіс бір санынан сегіз санын азайтсақ яғни жетпістен сегізді алсақ бізде болады алпыс екі 62-ге 1-ді қоссақ, бізде болады 63 деген сөз. Яғни, біз мұна жерге 63 деп жазамыз. Енді бізде не қалды қарасақ 633 санынан 6 санын азайтуымыз керек. Яғни 630-дан, яғни 3 бірліктен 6 бірлікті алсақ бізде 7, бірақ 627 саны шығады. Енді үшінші есепті де өзін шығарып көр. Ол үшін видеоны паузаға қой. Үшінші есепті шығаратын болсақ, бізге, яғни, мұна жерде берілген 72 санынан 8 санын азайту керек. 70-тен алдымен 8-ді алсақ, бізде шығады 62. 62-ге 2-ні қоссақ болады 64. 64 деп жазамыз. Енді, өш жердегі 641 санынан 8 санын азайтып көреміз. Яғни, 640-тан 8-ді алсақ, бізде болады 632 және де ойдағы бірмен болады 600 кешірім өтіне, мұна жерде, яғни, болады 633. Яғни, бұл жалпы азайту амалы осындай ойша амалдарда қолданылады және де өте оңай әдіс